Ал оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданына қарасты Саналы ауылы тұрғындары көшеге төселген жаңа асфальттың 10 күнге жетпей жатып үгітіле бастағанынан наразы. Сөздерінше төселген асфальттың беті көліктердің салмағынан әр жерінен бір ойылып әпсәтте бүлініпті. Мемлекеттен бөлінген миллиондаған қаржыны бақылаудың орнына әкімдік сапасыз жолды қабылдаудан өткізіп жіберген деп ашынып отыр жұртшылық. Жұмыстың шекілігін сезген бойда саналда тұратын қалың жұрт мердігер компанияға шағымдарын қарша боратқан. Алайда біздерді тыңдар құлақ табылмады дейді олар. Сөздерінше обаста жолдың негізі дұрыс қаланбаған. Тас төсеу, оны салмақпен тегістеу жұмыстары жүрдім бардым жасалған көрінеді. Егер ауыр көлік өте қалса, бір түйір асфальт қалмас деп отыр. Сапасы жоқ бұл, сын көтермейді бұл. Ертең КамАЗ салып жіберетін болсақ, отырады мынаның бәрі. Мен салдырам КамАЗ, жүргізем, груженный КамАЗ жүреді, шашылып қалады, одан кейін ол. Істемек, топырақ жолымыз жақсы деп отырамыз. Түсірілім тобының келетінен хабары болды ма, әйтеуір артыншақ тұрғындар жиылған орынға аудан әкімі мен прокурор келді. Өңірлерді дамыту бағдарламасымен төселген жаңа асфальт жолға әкімнің де көңілі көншімейді екен. Бірақ көңілден шықпаған жолды неге екені белгісіз қабылдап алған. Бадалей деген жауапкершілік шектеулі серіктестік жұмыстар атқарған. Негізгі келісім шарт бойынша 3 жылға дейін кепілдемесі бар. Бүгінгі күні мынау біраз жерлерінде біздің өзіміздің де көңіліміз толмай тұр. Сондықтан қазір сот тәртібімен бұл мәселені қайта жөндету мәселесін қарастырып жатырмыз. Облыстық экономикалық сотына беріп отырмыз сотқа. Тапсырыс беруші әкімдіктің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар тасымалы автомобиль жолдары бөлімі саналдағы жолға жасалынған орташа жөндеу жұмыстарын мемлекеттік қабылдаудан өткізген. Тұрғындардың наразылығы да осы тұс. Қабылдама салдын жолдың сапасына жіті бақылау жасау керек еді дейді. Ал аудан прокурор болса, мердігер компания мен тапсырыс беруші бөлімнің жауаптыларына қатысты миллиондаған қаржы жымқырған дерек бойынша бірнеше қылмыстық іс қозғалғанын жеткізді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.